Биыл Балқаш ауданындағы саз мектебінің құрылғанына 10 жыл толды. Осыған орай білім ошағының ұстаздары өз тәжірибелерімен бөлісіп, ауқымды семинар өткізді. Шараға облыстағы қосымша білім беру мекемелерінің педагогтері қатысып, білім берудегі тың тәсілдерді үйренді. Айта кетерлігі, шара Алматы облыстық білім басқармасы бастамасымен өткізіліп отыр. Музыка саз мектептеріне келген оқушыға ән өнері туралы білім беру қазақ мәдениетінің арнасын кеңейтуге жол ашады. Сондықтан шараның маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Шараға жас маманнан бастап талай жыл ұстазды жолда жүргендерді қатысты. Өйткені білім саласы заман көшімен бірге дамиды. Педагогика өміріне енді қадам басқан Әкежан Таубалды да семинарға зор қызығушылық танытып келген. Айтуынша сала майталмандарынан үйренері көп. Сондықтан мұндай басқосулар жиі өтсе деген ниетте. Өзім әрі домбырашымын, және де мультиаспапшымын, 15 аспаптан жоғары ойнаймын. Қазіргі уақытта өзімнің 15-тен аса шәкірттерім бар. Бұл облыстық семинарда біз көбінесе тәжірибе алмасуға келеміз. Жас буын, өзіміз жас болсақ та, біздің үлкен буынның алар асуларымыз өте көп. Біз жас болғаннан кейін көп қалай айтсам болады, көп жұмыстарды біз білмейміз домбырда. Қалай беру керек сабақтарын, сондықтан осы жаңа дүниелер үйреніп отырмын. Шараға 9 аудан мен Қонаев қаласының ұстаздары қатысты. 60-қа тарта маманға шеберлік сабақтар өткізілді. Оларға домбыра, фортепиано, вокал, қобыз және баян сынды аспаптарды үйретудің қыр-сыры оқытылды. Жалпы семинар балаларға кәсіби музыкалық білім берудегі оқу процесін жүргізудің тиімді жолдарын үйретуге бағытталып отыр. Мұнымен қоса заманауи жаңа технология элементтерін пайдалану арқылы қатысушыларды қызықтыру да меңгертілді. Және бұл семинарымыз біздің тәжірибе алмасу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Аудан орталығында Бақанас ауылында осы саз мектебі біреу, және 10 жыл толып отыр. 2013 жылы ашылған болатын. Ендігі біздің алға қойып отырған жоспарымыз, яғни биылғы оқу жылында басқа шалғай жатқан ауылдардағы мектептерде филиал ашу жоспарланып отыр, және алғашқы қадамы жұмыстары басталып жатыр. Бақанастағы саз мектебінің 10 жылдық тарихы бар. Тарихынан өлсек, оның жұмысы 1970 жылдары бастау алып, кейін тоқырау кезеңінде қайта жабылып қалыпты. 2013 жылы ғимаратына күрделі жөндеу ісі жүргізіліп, орталық жұмысы жанданды. Мектеп 140 балаға шақталған. Қазірде келушілерге 5 мамандық бойынша білім беріліп жатыр. Олар үшін 12 ұстаз ән өнері туралы жан жақты тәлім беруде. Жел қатты шыққанша сонда дыбыс шығып тұрады бастан, мен екі рет болдым. Өнердің қырсырына қаныққан шәкірттердің қол жеткізген жетістігі көп. Облыстық жарыстарда ғана емес, халықаралық додаларда да топ жарып, өңір намысын қорғап жүр. Қазақ халқының, тіпті біздің елімізді шет елдерге таныстырып жүрген атақты қобызшы Сәбит Берлін Фатхоллаевич біздің мектепте қыл қобыздан дәріс береді. Балаларымыздың жетістігі әрине халықаралық деңгейде, сосын кейін республикалық деңгейде, бас жүлде, және де бірінші орын, екінші орын менен бізге мектебіміздің ғана емес, бүткіл ауданның мәртебесін асқақтатып отыр. Облыстық семинар күні бойы жалғасты. Шеберлік сабағы өнерге қанат қаққандар атты концерттік бағдарламаға ұласты. Онда өнер мектебінің домбырашылары, қобызшылары, ансамблі өнер көрсетіп, вокал сыныбының оқытушылары мен шәкірттері әннен шашу шашты. Меруерт Қыдырбайқызы, Әмина Құдайберген, Асхат Мұсабеков, Шетсу телеарнасы, Балқаш ауданынан.